Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары, студияда журналист Данияр Болысбекұлы. Ал студиямыздың бүгінгі қонағы Жетісу облысының білім басқармасының басшысы Адамбекова Айжан Маманқызы. Студиямызға қош келдіңіз. Кеш жарық. Енді міне санаулы күндерден кейін жаңа оқу жылын бастағалы жатырмыз. Бүгін ғана облыстық педагогтардың тамыз кеңесін өткіздіңіздер. Жалпы жаңа оқу жылында қандай жаңалықтар бар? Алдымен соларға қысқаша тоқталып өтсеңіз. Енді жаңа оқу жылына да санаулы күндер қалды, санаулы күндер ғана қалды. Енді бүгін біз облыстық педагогтардың дәстүрлі тамыз кеңесінде бас қостық. Өткен оқу жылыны қортынлап, жаңа оқу жылына өзімізге міндеттер қойдық. Қандай жаңа идеялар бар, қандай жаңа әдістерді қолданамыз, соны талқыладық. Енді осы жаңа оқу жылында орта білім беру жүйесінде бірнеше жаңашылдықтар бар, өзгерістер бар. Атап айтатын болсам, мына оқу жылы дәстүрлі 1-ші қыркүйекте басталады. Және 31 мамырға дейін жүргізіледі. Яғни бұрынғы кезде 34 апта оқысақ, биылғы жылы оқушыларымыз 36 апта оқитын болады. Одан кейін барлық мектептеріміз 5 күндік жұмыс жүйесіне көшеді. Яғни осының арқасында мына жаңағы оқу мерзімі ұзарғаннан кейін мектептердің барлығы 5 күндік оқу жүйесіне көшеді. Сонымен қатар сенбі күні барлық мұғалімдер үшін, директорлар үшін, директорлардың орынбасарлары үшін демалыс күні. Сенбі, жексенбі екі күн педагогтар демалады, өздерінің балаларының қастарында болу керек. Яғни сенбі күні мектеп әкімшілігі ешқандай жұмыс жоспарламауы тиіс. Тағы бір айта кететін жаңалық, орыс тілі бастауыш сыныпта, екінші сыныптан, ал шет тілі 3-ші сыныптан бастап оқытылатын болады. Және 1-ші сыныпта көркем еңбек деген пән болған, ол енді қазір қайтадан екіге бөлінеді. Бейнелеу өнері және еңбекке баулу деп екі пән оқытылатын болатын. Енді айта жаңалықтар, басты жаңалықтар осы. Қымбатты көрермен, біз тікелей эфирде жұмыс істеудеміз. 401-09 біздің студияның байланыс телефоны. Спикерге қоятын сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Айжан Маманқызы әлеуметтік желі беттерінде дене шынықтыру пәндері мұғалімдерінің жанайқайы дейміз бе, осындай бір әңгімелер шығып жатыр. Жұмыссыз қалып жатырмыз, жұмыстан босатып жатыр, сағат жетпейтін болып жатыр. Осыған байланысты тамыз кеңесінде нақты шешілген мәселе айтылды ма? Бұрынғыдай сыныптар бөліне ме, жоқ бөлінбейтін болды ма? Қалай болады? Сыныптар бөлінбейді. Енді облысымызда 1557 дене шынықтыру пәнінің мұғалімдері бар. Яғни барлықтарының жұмыс мектептердің жұмыс, оқу жұмыс жоспарлары деген болады. Соған қарап, қаншама педагог бар, оның бәрі зерделенді. Я бүгінгі күні 31-ге жуық біздің дене шынықтыру пәнінің мұғалімдері жаңағы сағатсыз қалу қаупі бар. Бірақ енді оның ішінде бүгін 27-сіне басқа жаңағы жұмыс тауып беру, немесе қосымша сағат тауып беру, мысалы, дене шынықтыру пәнінің мұғалімі болса, оған мысалы педагог ұйымдастырушы ставкасын, немесе жарты ставкасын беру. Жұмыссыз қалдырмауға тырысып жатырмыз. Енді бір жағынан бұл шешімді біз қолдаймыз, өйткені біздің мектептерде бәрінде бірақ спорт залы. Бірақ спорт залдан, ал енді дене шынықтыру негізі сағаты қысқарған жоқ. Тек қана олар топқа бөлініп оқитын. Егер жаңағы бала бұрынғы стандарт бойынша қалалық жерде 24-тен асса, ауылдық жерде 20-дан асса, немесе жоғарғы сыныптарда гендерлік принциппен бөлінетін топқа. Бірақ соның бәрі барлығы бір спорт залда жаңағы сабақты өтетін. Енді сондықтан енді ол сабақтардың сапалы өтуі, өтпеуі тағы да екі талай. Енді негізі физкультура дене шынықтыру пәнінің мұғалімдерінде қосымша 3 сағат секция жүргізу үшін былтырдан бері факультатив сияқ ол ақылы төленеді. Дене шынықтыру пәнінің мұғаліміне әрбір дене шынықтыру пәнінің мұғалімі 3 сағат секция жүргізу керек. Оған
жаңағы 17 мыңнан астам тенге ай сайын қосымша сағаттарына қосымша төленіп отырады. Енді бүгінгі жағдай осы. Енді әрине біз қанша дедіңіз, негізі қауіп төніп тұрған 31, оны қазір 27-сі шешімін табуда. Негізі енді біз өзіміздің педагогтарымызды қолдаймыз. Әрбір жағдайды біз тікелей өздерімен байланыс орнатып, әрбір жағдайды жіті қарап, қадағалауда ұстап отырмыз. Жақсы, Айжа маманғызы, сізбен сұхбат болады дегенді біз әлеуметтік желі бетіне салғанбыз. Сол жерде міне Салтанат Байбосынова дейтін желі қолданушысы Алмат, осы жерде 9 сағатпен дене шынықтыру сабағын берген едім. Қазір енді маған сағат жоқ, жұмыстан кетті деп айтып жатыр, бұл қаншалықты заңды дейді деген сауал жолдапты. Енді негізі егер мен қазір ауданын, мектебін білмеймін ғой, толық жағдайды айтып беру үшін, но енді мен әріптесімнің аты жөнін жазып алып қалдым. Енді қарадыңыздар ма, көбінесе біздің педагогтар бұрын, былтырдан бері білесіздер, педагогтардың ставкасы төмендетілді. Бұрын бір ставка 18 сағат болған. Бұрын, былтырдан бастап 16 сағатқа ауысты. Енді көп жағдайда педагогтар бізде бір ставкадан жоғары алып жүрген. Мысалы 24 сағат, 27 сағат, көп пәндерден одан да көп сағатпен жүрген. Мысалы былтыр 9 сағатпен жүрсе, яғни ол да бір ставка емес қой. Яғни бұл жерде енді әрине бұныңқа жарты ставкадан көбірек. Жарты ставка ол 6 сағат. 6 сағат. Енді мен 8 сағат. 8 сағат, кешіріңіздер, жарты ставка 8 сағат, я, жарты ставкаға жуық жүр. Енді бұны қараймыз, біз айтып отырмыз ғой, әр педагогты жеке қарап ұсынып отырмыз. Мысалы, биылғы жылы педагог профориентатор деген штат енгізілет деп күтіп отырмыз, яғни сол енгізілсе сондай жұмыс, педагог организатор. Яғни мектеп бітірушілермен жұмыс істейтіндер ғой. Иә, сол мектептің ішінде немесе мына біз қазір дене шынықтыру және спорт басқармасымен бірлесіп жұмыс істеп жатырмыз. Өйткені ол кісілерде нұсқаушы деген бар, мына жаңадан салынып жатқан спорт объектілері бар, сол жерге де жұмысқа орналастыру мүмкіндігін бәрін біз қарап жатырмыз. Осы дене шынықтырудан басқа қазақ тілі, орыс тілі, ағылшын тілі деген пән мұғалімдерінің де сағаты қысқарған деген сияқты бізге сауал жолдаған екен Жантас Биғали есімді желі қолданушысы. Бұл қаншалықты шындыққа жанасатын ақпарат? Енді бұл жерде тағы да түсіну керек, мен айтқандай сағат саны қысқарып жатқан жоқ. Тек қана мынандай өзгеріс енді. Ауылдық бұрын болған, ауылдық жерде де, қалалық жерде де бала саны сыныпта 24-тен асса, онда ол топты орыс тілі, қазақ сыныптарындағы ағылшын тілі, я, информатика пәні сабақтарында бөлініп оқытылады. Бұрынғы кезде ауылдық жерде 20 деген сан болған, қалалық жерде 24 болған. Биыл енді соның бәрі теңестірілді. Яғни ауыл болсын, қала болсын 24 балаға жетсе бөлініп оқиды, 24 балаға жетпесе, яғни бір сыныпта оқиды. Сонда бұрынғы методикада қате болған ба, жоқ әлде ақшаны үнемдеу үшін жасалып жатқан амал ма? Министр мырза не айтты бұл жөнінде? Енді бұл жерде былай қарасаңыздар, 20-24 дейтіндей, мысалы, ауыл мен қала баласында ашқандай да айырмашылық та жоқ қой. Онда, мысалы, неғып қаладағы балалар, мысалы, 23 бала дейін, 22 бала, олар бөлінбей оқытылады да, ал ауылда, мысалы, тура сонда балалар оқыту бөліну керек. Былай қарасаңыздар, теңсіздікте болып қалады, сондықтан сол тұрғыдан қарау керек. Бірақ та енді мен өзімнің әріптестеріме, педагогтарға тағы да айтқым келеді. Яғни ешқай педагог жұмыссыз қалмайды, біз барлық мүмкіншілікті қарастырамыз. Жақсы. Осы ауыл мектебі мен қала мектебінің арасындағы теңсіздікті жою деген бір үлкен бастама бар. Қаладағыдай ауыл балаларда терең білім алу керек дегенді қолдайтын. Бұл бойынша не жасалып жатыр? Енді Жетісу облысында көп оқушы ауылда білім алады. Әрине, бұл өте үлкен күрделі сұрақ. Өйткені қай жерде бала өмір сүрмесін, ауылда тұрсын, қалада тұрсын, яғни біз оған барлық жағдай жасауымыз керек, сапалы білім алу үшін. Ең басты әрине ол инфраструктура, мектеп, оның жылу болуы,
ол жерде бәрі жарақтануы, жаңағы тиісті асхана, спорт зал, акт зал, барлық инфраструктура, немесе мына жылу жүйелерінің бәрі жаңару керек, жарық болу керек мектеп. Сонымен қатар интернет болу керек, жаңа пәндік модификациялық кабинеттер болу керек, библиотекасын бәрі жарақтандыру керек. Енді бүгінгі күні, мысалы, облыста, биылғы жыл осы Жетісу облысы бойынша біз 90 жаңа модификациялық кабинеттер сатып алып жатырмыз. Физика, химия, биология. Енді қазіргі күні ауылдың 82% мектебі жаңағы жоғары жылдамдықтағы интернетке қосылған. Әлі 53 мектепті біз қосамыз, ол енді біздің міндетімізде, алдымыздағы мақсатымызда тұр. Ең бастысы бұл жерде сапалы білім алу үшін оқушыларға ол педагог. Педагогтың пәндік құзыреттілігі, педагогтың жоғарғы кәсібилігі. Ол бағытта да жұмыс істеп отыр. Яғни біз педагогтарды қайта даярлағанда, олардың кәсіби біліктіліктерін жоғарылатқан кезде, біз бөлмейміз ғой, мынау қаланың мұғалімі, мынау ауылдың мұғалімі. Бізде бәр жерде талап бір. Енді әрине бұл бағытта жұмыстар өте көп. Әлі де қолға алынып, осы талап бір демекші, біздің тағы да бір желі қолданушымыз мынандай сауал қояды. Мәселен, педагогика саласында 30 жылдық тәжірибеміз бар. На квалтестен өткен кезде сондай тәжірибесі бар мұғалімдерге қандай да бір жеңілдік болмаса, жаңағы тәжірибесін сыйлай отырып бір нелер қарастырыла ма деген. Енді сіздер білесіздер, барлық нормативтік құқықтық құжаттар министрлік тарапынан қабылданады. Бұндай ұсыныс біздің әріптестерімізден әрине түсуде, ол қаралады, егер сәйкесінше шешім қабылданады. Бірақ та енді әріптестерге айтарым, қаншалықты әріптес тәжірибелі болса, қаншалықты біздің әріптес білімді болса, ешқандай квалификациялық тестілеуден, өзінің біліктілігін дәлелдеуден қорықпау керек деп, қобалжымау да керек. Өзінің біліктілік жаңағы дәрежесін тестілеуден өтіп, аттестациядан өтсе, педагогтар, мысалы, олардың жалақысы көбірек болады. Енді былай қарасаңыздар, кез келген жұмыста өзін жаңағы дамытып отыру керек. Сондықтан бұл біздің ойымызша керек нәрсе. Қайбір жылдары мұғалімдердің мәртебесі бәрінен соңғы болған еді. Құдайға шүкір, жақсы реформалардың арқасында мұғалімдер мәртебесі туралы арнайы заң қабылданды. Қазір енді кімнің айлығы жоғары, мұғалімдердің айлығы жоғары, педагогика саласында оқитын студенттердің шәкіртақысы жоғары дегендей. Сала қазіргі кезде талапкерлерді қызықтырып жатыр. Үлкен әскер дайындалып жатыр педагогтардың десек те болады. Ертең олардың бәрін жұмыспен қамти алмай қалмаймыз ба деген қауіп жоқ па? Енді қаншалықты ұстаздарға деген бізде сұраныс бар, немесе сұрақтың келесі беті? Негізі ұстаздарға деген сұраныс әрдайым болады ғой, өйткені өмір пенсияға, зейнетке шығып жатады, жұмыс орнын ауыстырып жатады. Сондықтан сұраныс әрдайым болады. Білікті, сондай талап қоя алатын, өз білімін көрсететін педагогтар әрдайым бізде сұранысқа ие деп айта аламын. Енді биылғы жылғы тағы бір жаңалық айта кететін, мысалы, осы жас түлектер, да, немесе жоғарғы оқу орындарын бұрын бітіріп, педагогикалық тәжірибесі жоқ, мысалы, азаматтар мектепке келіп жұмыс істегісі келеді. Яғни не істеу керек? Яғни биылғы жылы жоғарғы оқу бітірген және тәжірибесі жоқ азаматтар тағы да ұлттық біліктілік тестін өткізу керек. Және педагог деген квалификациялық санат алу керек. Яғни бізде бұйрыққа өзгеріс енгізілген, биылғы жылдан бастап тек қана осындай тестілеудің сертификаты болған кезде жұмысқа қабылданады. Және осы педагогтарды жұмысқа қабылдауда да өзгешелік бар. Яғни қазіргі кезде директор өзі жеке дара педагогты жұмысқа қабылдай алмайды. Біріншіден, ұстаз керек болса, педагог керек болса, әлеуметтік жерлерге, ресми сайттарға, еңбек.кз порталына хабарландыру беріледі. Одан кейін комиссиялық жаңағы талаптарға сәйкес, критерияларға сәйкес комиссиялық тұрғыда шешім қабылдайды. Бұл енді ұстаздарға өте жақсы деп ойлаймын. Өйткені әрбір жаңағы педагогтың критерияға сәйкестігі, ол жерде оның жаңағы біліктілігі болсын, тәжірибесі болсын қаралып, өзінің бал жинақталады, сол бал бойынша жұмысқа қабылданады. Бұл бір жағы ашықтық. Және мына сыбайлас жемқорлыққа қарсы және оның алдын алу мақсатында, енді өздеріңіз білесіздер,
бұрында өте желіде көп сондай резонанстық материалдар болатын. Мысалы, мектепке орналасу үшін өте қомақты қаржы керек деп, әрине, енді бұл біздің Жетісу облысында болған жоқ, но жалпы республика бойынша ондай жағдай болып жатыр. Енді осының бәрін алдын алу және мысалы ашықтықты қамтамасыз ету үшін осылай қазір шаралар қабылданды. Бүгін ғана оқыған ақпарат дәл осы тақырып төңірегінде. Алатау Ньюс сайты жариялады, Алматы облысының нау сыбайлас жемқорлыққа қарсы басқармасы облыста осы сыбайлас жемқорлыққа қатысы бар педагогтардың тізімін жариялады. Ішінен қарап отырсақ, біздің Көксу ауданының білім бөлімінің қызметкері ма, осындай бір адамның аты жөні жүр. Дегенмен, қаншалықты жаңағыдай біз осы саладан жаңағы жемқорлықтан қашқанымызбен оның келеңсіз көріністер әлі де арамызда бар. Енді өкінішке орай, иә, оны енді мен жаңағы жоққа шығара алмаймын. Ұстаздардың арасында немесе мына білім бөлімі басшыларының арасында сыбайлас жемқорлыққа қатысты қандай да бір оқыту, түсіндіру, жеткізу жұмыстар жүргізіледі ғой? Міндетті түрде біз өзіміздің облыстық департаментпен осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы, яғни превенциямен айналысатын мамандар бар. Сол кісілермен сәйкес мына семинарлар, түсіндіру жұмыстарын өте көп бірлесіп атқарамыз. Сонымен қатар тек қана педагогтармен емес, біз оқушылармен, колледж студенттермен де ондай жұмыс. Мысалы, бізде адал ұрпақ, саналы ұрпақ деген қозғалыс бар. Яғни сонымен осы сыбайлас жемқорлыққа жаңағы жолын кесу, болдырмау, соның алдын алу және мына өсіп келе жатқан ұрпаққа соны сіңіру үшін департаменттен бірлесіп бізде өте бірталай іс-шаралар өткізіледі. Жақсы. Биыл облыста 14 мыңнан астам балаға көмек көрсетіледі деген ақпарат шыққан еді. Қаншалықты қамти алдық? Бүгін ғана ғой деймін, осы біздің Кербұлақ ауданында бір мәселе желіге шығып біраз шуладық. Жалпы ол ақша күйінде беріле ме, жоқ дүние мүлік күйінде беріле ме ата-аналарға? Біздің бір оқырманымыз сол көп балалы отбасына мектепке баратын балаларға 37 мың теңгені қашан аударады біздің облыс деген сауал қойыпты. 37 мыңға 38 мыңға қанша еді өзі? Қазіргі кезде өте өзекті мәселе болып тұр, резонанс болып тұр да айтсам болады. Енді біз ата-аналармен жалпы өте көп түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Енді әлі де ондай сұрақтар туындап атса, енді бұл жақта біздің жұмысымыз жеткіліксіз болып жатыр деп ойлаймын. Енді бізде номері 64-ші Қазақстан Республикасының үкіметінің қаулысы бар. Сол қаулыда, яғни осы материалдық көмек қалай көрсетілу керек, қандай санаттағы балаларға көрсетілу керек ережелері бар. Биылғы жылы сол ережеге өзгеріс енді. Тамыз айының ортасында 20-сына таман күшіне енді. Яғни бұрынғы өзгеріс енбеген қаулымен біздің аудандық қалалық білім бөлімдері осы оқу жылына дайындық барысында жаңағы оқушыларға мектеп формасы және канцелярия тауарларды сатып алу жұмыстарын бастап кеткен. Көп аудандар оны сатып алып қойған. Және осы жылы сіз жаңағы дұрыс айтып отырсыз, 14 мыңнан астам оқушыларға 25 мың теңгеде қаржыдан қарастырылған болатын. Ол жергілікті бюджеттен. Ал енді өзгерістерге сәйкес, яғни қаржылай беру керек деген өзгеріс енді, және оның көлемі анықталды. Мысалы, бұрынғы әрбір облыс өзінің бюджетінің аясында шамасына қарай. Иә, бізде сол 25 теңге болатын, а биылғы жылы ол 37389 теңге болды. Енді қазіргі күні біз мына сатып алынған канцеляриялық тауарлар мен мектеп формасы бүгінде таратылып жатыр оқушыларға, ата-аналарға. Ал енді оның айырмасы 12400 теңге, домалақтатып 12400 теңгені қазір қарастырып ата-аналардың шоттарына аударамыз. Яғни айырмасын. Ол қандай санаттағы ата-аналар? Бұл жерде көп балалы отбасылар ма, жоқ қалай? Бұл жерде 5 санат бар. Ең бірінші санат АСП алатын отбасының балалары. Екінші санат АСП алмайтын отбасы, бірақ та күн көріс деңгейі өте төмен. Үшінші санат жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалар. Төртінші санат мына түрлі төтенше жағдайда болған отбасылардың
Зардап шеккен. Зардап шеккен, иә. Бесінші санат, бұл осы санат енді иные категории, басқа категориялар. Оны әрбір мектептің коллегиалдық органы шешеді. Ол педагогикалық кеңесі, немесе қамқоршылық кеңесі шешеді. Мысалы, көп балалы деген көрдіңіз ба? Көп балалы деген бұл санаттың ішінде ешқайсында жоқ. Бірақ та сол мына соңғы 5-ші санатқа көбінесе көп балалары, отбасының балалары кіреді. Енді оны әрбір мектеп біледі ғой, ауылда біледі, қандай отбасы, кімге көмек қажет, соны өздерінің жаңағы коллегиалды түрде шешеді. Ол сума қай кезге дейін беріледі? Енді қазір енді өзіңіз біліп отырсыз, облыста бюджет бөлініп жатыр. Енді біз ойлаймыз, 42 айының аяғына дейін аяқтасақ деп жоспарлап отырмыз. Енді ата-аналарға тиісті түсіндірмені жүргізіп отырмыз. Және әрине бұның бәрі жергілікті бюджет есебінен бөлінеді. Мына жаңағы жалпыға міндетті білім беру қоры деген түсінік бар, сол қордан беріледі. Жақсы. Айжан мамаңызды бізге хабарласқан көрермен бар екен, сауал тыңдайық. Қайырлы кеш, сауалыңызды қойсаңыз болады. Саламатсыз ба? Мен Талдықорған қаласынан хабарласып тұрмын. Баламның қай мектепте оқитынын айтпай қояйын, бірақ балам 4-ші сынып бітірді. Мынау 2-ші сыныптан бастап бізде ағылшын тілін оқыдық. Бірақ сол сыныпта оқыған екі топқа бөліп оқытты. Сол бір топ ағылшын тілін меңгеріп шықты да, екінші топ сол жаңағы алфавиттік деңгейде ғана қалып қойды. Балам 4-ші класс бітірді. Мынадай сұрақ туындайды да, мынау жалған диплом анықталды, көп анықталып жатырғанын естіп жатырмыз. Қазір балаларға жаңағы сабақты өзінің мамандары беріп жатыр ма? Содан кейін жұмысқа қабылдаған кезде қалай ол маман екен, жаңа дипломы жалған емес екен анықтайды деген сұрақ. Сұрағыңызға рахмет. Рахмет, иә. Сұрағыңызға рахмет. Бұл да өзекті мәселе. Өкінішке орай, ондай жағдайлар облыста орын алып атыр. Енді ондай жағдайлармен құзырлы органдар айналысып атыр. Кез келген мектепте тұрғанда, енді осы уақытқа дейін мына педагог балам деген азамат өзінің жоғарғы оқу орнын бітірген құжатын алып келеді білім беру ұйымына. Енді оны тексеру деген бізде заңда болған жоқ. Мысалы, мемлекеттік қызметке кіргенде ол тексеріледі. Арнайы тексерістен өткізіледі. Ал енді педагогтарды жұмысқа қабылдады дегенде ондай тексеру қарастырылмаған. Егер біз ондайды тексеруді ұйымдастыратын болсақ, біз жаңағы өзіміздің немізді асыра сілтеп пайдаланған болып саналамыз. Енді әрине бұны да біз ұсыныс жасап жатырмыз, қарауымыз керек. Өйткені енді жоғарғы оқу орны берген дипломға сенімсіздікпен біз қарай алмаймыз ғой. Енді мына жаңағы көрерменнің сұрағы өте дұрыс. Қандай мамандар бізге келіп жатыр? Осы мақсатта енді былтырдан бері білесіздер, педагогикалық жаңағы мамандыққа 75 балдан, ұлттық бірыңғай тестілеуден 75 балдан жоғарғы алған ғана түлек түсе алады. Және жаңада айтып өттім, жоғарғы оқу орнын бітірген түлек ұлттық біліктілік тесті тапсырады. Яғни педагог деген біліктілікпен келеді. Яғни осының бәрі уже сапаны қамтамасыз етеді. Яғни бізге мына педагогикалық мамандықты кездейсоқ таңдаған адамдар кезінде көбейіп кеткен. Яғни бұл жерде енді педагог болам, және мектепті жақсы оқып, ұлттық бірыңғай тестілеуден жақсы бал алған, соның өзінде университетті бітіргенде соның бәрін дәлелдеп шығатын жаңағы азаматтар бізге педагогтік болып келеді. Яғни сапа да, білім де осы жерде болады. Көрерменнің сауалы, мәселен, балам осы 4 жылда бастауышта өзіне тиісті білімді ала алмады дейді. Оны кімнен даулайды? Не істеу керек? Негізі ол талап, ол пән мұғалімінен. Және ол, мысалы, құрметті көрермен мектептің директорына барып, немесе сол жаңағы пән мұғалімінің сабағына қатысып, сіздің құқығыңыз бар. Және әрине оны талап ете аласыз. Өйткені сабақта отырғаннан кейін ол бала стандартқа сәйкес білім деңгейіне жетуі керек. Қазіргі кезде енді бұрынғы Алматы облысының территориясы ғой, мына Талғар ауданындағы мектепке байланысты әлеуметтік желіде біраз шу болып жатыр. Негізі Жетісу облысында да аралас мектептер баршылық қой. Дәл осындай Талғар ауданындағыдай резонанстық мәселелер бізде бар ма? Апатты мектептер деген дүние бар ма? Үш ауысымды мектептер мәселесі қандай? Негізі
біздің облыста апатты да үш ауысымды мектептер жоқ. Жақсы. Әрине өте жақсы. Енді бірақ бізде бейімделген ғимараттарда орналасқан мектеп бар. Бірақ та енді ол өзі шешімін табады, өйткені биылғы жылы бізде 10 мектеп салынып атыр. Соның 9-ы на бейімделген ғимаратта орналасқан мектептердің орнына салынып атыр. Енді әрине бір күнде оның бәрін шешу мүмкін емес, кезең-кезеңімен жаңағы бұл сұрақ өзінің шешімін табады деп ойлаймыз. Жақсы. Мұғалімдердің зейнет жасына байланысты қандай жаңалық бар? Тамыз кеңесінде бұл жөнде бірдеңе айтылды ма жалпы? Осыны күтіп жүрген үлкен әскер бар негізі, иә? Негізі енді бұл тек қана мұғалімдерге қатысты емес қой. Бүкіл, иә. Ол жалпы әйел азаматтардың мәселесі деп алайық, иә. Барлық халық көтеріп атқан мәселе, енді әрине ол біздің оқу ағарту министрлігінің құзырында емес, білім басқармасының құзырында емес. Әрине онымен өз құзырлы органдар айналысу керек. Жалпы бірақ та тамыз кеңесінде бұндай сұрақты біз қаралмадық. Жақсы. Алма Уразаева есімді желі қолданушы жазады. Білімі мұғалім, бастапқыда 10 жыл мектепте жұмыс істегем, кейін 20 жыл басқа салада істедім. Қайтадан осы педагогикаға оралғым келеді дейді. Оған қойылатын талап сол, жоғарғы оқу орнын бітіре салып келген түлекке қойылатын талаппен бірдей ме? Жоқ, енді бұл кісінің жаңағы педагогикалық өтілі бар екен. 10 жыл педагогикалық өтілі бар. Яғни педагог болып жұмыс істеген, мектепке конкурсқа қатысып жаңағы мектепке орналасылады. Біліктілік тест өткізу ол кісіге керек емес. Бірақ енді мектепте бір жыл істегеннен кейін ол кісі өзінің жаңағы санатын көтеру керек, немесе сол педагог модератор санат алу керек. Яғни бір жылдан кейін аттестациядан өту үшін ұлттық біліктілік тесті өткізе алады. Ал бірақ та алғашқысында мектепке қайтып келуге тест қажет емес. Бірақ та енді 10 жылда өздеріңіз білесіздер қаншама нәрсе өзгерді, жаңартылған білім беру мазмұны, бағалау бәрі өзгерді, қосымша курстарды оқу керек міндетті түрде. Қажет болады, жақсы. Енді білім күніне бәрі сол бұрынғы стандарт бойынша күн 1-ші қыркүйек сағат 9-да ма? Осы хабарландырудан соң біз хабарымызды аяқтасақ, білім күні қалай өтеді? Енді білім күні стандартты түрде салтанатты жиын, яғни мына коронавирустың ешқандай әсері жоқ қой, бәрі жиналады. Жаңағы бұрынғыдай штаттық режимде бәрі басталып, мектеп қабырғасында салтанатты жиындар өтеді. Жақсы, келе жатқан білім күні құтты болсын, еңбектеріңізге табыс тілеймін. Мына жаңа қызметке кірісе салып бізге келіп жатқан бетіңіз, қадамдарыңыз сәтті болып, шәкірттеріміз қатарларының алды болсын. Рахмет. Қымбатты көрермен, эфирде есендікпен жолығайық. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.